Армысыз, әріптестер, достарым! Бүгін 6 мамыр 2025 жыл, сағат 9-дан 9:40 па сол. Мені қолдап жүргендеріңе үлкен рахмет. Мені куәгер ретінде мына қылмыстық іс бойынша өтіп жатырмын. Кеше Жанар Балғабаевамен кездескенде коридорда екеуміз тұрдық. Сонда түсіндіріп айтқан Жанар, маған адвокат керек емес, сол подписка на разрешение берген, сол сотта білесіздер бәрін деп. Сондай жағдай. Жанар одан наоборот, менен отказ берсең, адамдар жинаймын деп, мен жинау керек емес деп айтқанмын. Кеше 11:30, 12-лерде шыққанмын. Қазір мына емделіп жүрмін. Сол обследование өтіп, шамалы сыр берген денсаулық. Сол себептен қолдап жүргендерге рахмет. Жиналу қажет емес, өзім керек болса шығып тұрамын, білесіздер, Тик Токқа, Фейсбукқа, Инстаграмға саламын ғой керек болса. А так кеше Оян Қазақ Ахиреспен сөйлестім, тағы Масқар бар, жаңа Абайбек Сұлтановпен сөйлестім автобуспен келе жатырғанда. Сондай жағдай. Рахмет қолдап жүргендерге. Сау саламат болыңдар, аманшылықпен кездесейік.